Алматыда Қазақтың қара майоры атанған Борис Керімбаевтің құрметіне арналған Ұлы Дала қырандары атты әскери турнир өтті. Республикалық жарысқа әр аймақтан келген сайдың тасындай жас сарбаздар қатысты. Олардың өнерін Борис Керімбаев пен Ауған соғысының ардагерлері тамашалап баға берді. Әскери қоян-қолтық сайысына қатысуға ниет білдірген үміткерлер өзі аз болмады, десек те ең мықтылары осында жиналды. Мұндай шараны жиі өткізу арқылы бүгінгі буынды отансүйгіштікке тәрбиелейміз, дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі таңдағы сол отан соғысында ақсақалдарымыздың лайықты ізбасары есебіндегі бүгінгі таңдағы ауған соғысының ардагерлері бірлесе отырып осы жастармен соларға өмір тәжірибесін үйрете отырып достыққа, туыстыққа, еліміздің тұтастығына, бірлігіне, Қазақстанның өзінің ұстанымына, мемлекетінің мүддесінің отансүйгіштікке шыншыл азаматты тәрбиелеуде өте бір маңызы зор деп ойлаймын.